Так, бұл үшін оқат жолы. Оқаттан ұшқа келейді қанда. Бізде білестер бұл жерде баяғы еме бар. Свалка бар шардың полигоны. Адан ұшыл полигон түтөйді. Түтін болып кетеді, смок деп айтышат көпчілікті. Бірақ, мұны ол жерде таш майдалаған, шағал майдалаған, атайын дробилка заводтордағы барда. Наушылардың дағы түтіндері, мұндай айтқанда ұшыл ауаның бұлғанышына көп себептерді алып келеді. Ошондықтан біз біріле полигондағы күйген мұсырдан емес, наушыл түтіндердің дағы ауаның бұлғанып, экологияның бұзылышына алып келеді. Есепке алышыңыз керек. Же бұлар түтінді башқачырақ бір азырақ түтей тұрған методменен іштеш керек, же білбеймден не қылыш керек қысқасы. Нашындай. Бұл жерден кішіне жүргенделі алды да ұшыл свалка бар. Тағырағы шардың мұсыр полигоны. Әлемі ұшын ауқат жолында бұғы құшыған азырқы біз көрсеткен түтеу атқан майда заводтыр толтыра. Азыр бұл жерде дағы чаңғы түтін бі маға жақшы көрмейді. Сіздерге көрсетем азыр. Ауа түтін екен, көріп тұрасыздар. Ашындай, азыр әлі сіздер екі өні көріңіздер. Бұл жерде дағы бір үшіндай түтеу атқан завод. Наушылардың түтіні шардың четіндегі қоныштарға зиянын тигізіп атқан болушы мүмкін экологияға. Негізі бұл жерде дарақтар деле суғарылбай құрып тұрады бар жоқ. Су деле келеуі келбей білбейм, бірақ негізгісі айтайын дегенім ауаны бұлғаватқан наушыл майда заводтар. Бұлар бәлкім шул түтінді зиянсызыра қылып шығара тұрған бір фильтр методтарын қолдан оу. Технология, техника айуай өніккен заманда жашыра тауыз. Құшындай методтарды тауыш керекті. Экотех инспекция, экология қызматтары мұнаушыл майда заводтардың дағы ішмерділігіне біраз өз әмәл жүргізіп қойыш керек. Бұл жақта осы полигон. Шардың таштанды таласы тағырағы көріп тұрасыздар. Полигонның бір бұрчы көрініп тұрады мұсырлар. Полигон дағы кеде күйет бірақ. Кейбір үшірді күйен өрттенген үшірді бұл жақтан да түтін шығады. Бірақ негізгісі біз экологияны дағы, жаратылышқа дағы бұндай аяр мәміле жасашыңыз керек. Әлемі сіз жасаған шағырда қандай, сіздер дәу алғандай, наушыл бұқшыған көрініштерге сіздің ой пікіріңіз қандай, комментарийге жазып қалтырсаңыздар болады.